Қоғамдық орындарда ішімдік ішуге тыйым салынады, дүкендерге де шектеу қойылған. Сингапур үкіметі осындай шешім шығарып отыр. Бұл туралы заң 1 сәуірден бастап күшіне енеді. Ел үкіметінің мұндай заң жобасын қабылдауына соңғы кезде тәртіпсіздіктердің көбеюі себеп болған. Толығырақ Сингапурдегі меншікті тілшіміз Айнұр Бердібай тарқатады. Мемлекеттегі 40-50% келеңсіздік алкогольдік ішімдіктің кесірінен болады екен. Өткен жылы 50-ге жоқ тәртіпсіздікке ащы су себеп болған. Бұл оқиғалардың басым көпшілігі кешкі сағат 10-нан кейін орын алған. Сондықтан үкімет отырысында қоғамдық орындарда ішімдікті пайдалануға, дүкендерде сатуға тыйым салу кезінде уақытына да ерекше мән берілді. Енді қала тұрғындары саяхатшылар сағат кешкі 10:30-дан таңғы 7-ге дейін ащы суды қоғамдық орындарда пайдаланбайды, тек арнайы мейрамханалар мен бар лардың ішінде ғана қол жетімді. Қазіргі уақытта бұл жаңа заң қоғамда түрлі пікір туғызуда. Кешкі 22:30-дан кейін ішімдік ішпеу туралы заң айналаңдағы адамдардың көршілерінің мазасын алмауға жағдай жасайды. Менің ойымша бұл орынды. Өйткені мен арагідік алкогольді ішемін, сондықтан түсінемін. Мен алкогольді пайдаланам. Сингапурдегі қоғамдық орындарда ішімдік ішуге тыйым салғанын аса құптай алмаймын. Жаңа заң туралы естіп жатырмыз. Мейрамхана мен барларда спирттік ішімдіктер іше аласың, тек көшеде ғана тұтынбайсың. Бұл жақсы ғой. Бұл заң жобасына мойынсұнбағандар үшін арнайы жаза да қарастырылған. Яғни заңға бағынбайтындар бастапқыда тәртіп сақшыларының тарапынан ескерту алады. Бұл жағдай қайта орын алса, 1000 Сингапур доллары шамамен 138 000 теңге көлеміндегі айыппұл салынады. Қателік қайталанса 2000 Сингапур доллары, яғни 276 000 теңге шамасындағы айыппұл төленеді, немесе 3 ай мерзімге түрмеге тоғытылады. Белгіленген уақыттан кейін ішімдікті сатылымға шығарған дүкен иелеріне 10 000 Сингапур доллары, яғни теңгемен 1 380 000 айыппұл салынбақ. Айнұр Бердібай, Шарунизам Сапи, Сингапурден.